Достар, барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен бірге банан және де айраннан жасалатын керемет коктейльдің рецептісімен бөліскім келеді. Мендегі осындай үйдегі қолдың айраны және де бір немесе екі дана бананды қолдансаңыздар да болады. Үй жағдайында өздеріңізде блендер болатын болса, өте керемет болады. Біздің парақшамызға тіркелуді және де қоңыраушаны басуды және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен мен бір стакандай етіп ыдысымызға, яғни блендердің ыдысына айранымды құйып алдым. Келесі кезекте бір бананды, яғни бір стаканға мен бір бананды қолданған болатынбыз. Қалауларыңыз бойынша егерде екі стаканға екі банан қолдансаңыздар да болады. Келесі кезекте осылай блендердің ыдысына құйылған жаңа айран мен бананды жақсылап тұрып блендерлейтін боламыз. Бананның орнына басқа да негізі жемістерді қолдануға болады. Мысалы, киви өздеріңіз жей алатын және де тағы басқа жемістерді қолдануға болады. Бірақ банан мен айран өте дәмдірек болады. Менде бұл жерде қантты қоспадым, себебі өзімнің кішкентай балапандарыма жасаған болғандықтан қантсыз жасаған болатынмын. Себебі банан бізде өте дәмді және де оның кішкене болсын қанты бар болғандықтан ешқандай да қант қоспадым. Міне көріп тұрғандарыңыздай дәл осындай болады. Жасап көрсеңіздер болады. Қазір бөлісемін. Дәмді екен.